Елімізде отбасындағы тұрмыстық зорлық-зомбылықтың саны жыл сайын артып келеді. Тек Шығыс Қазақстанда ғана соңғы 5 айда осындай 4000-нан астам оқиға тіркелген. Жаңа заңға сәйкес тәртіп сақшылары әйелін немесе баласын соққыға жыққан отағаларын 30 тәулікке дейін қамауға алуда, алайда бұдан мәселе шешілер емес. Эльмира Нүркен Өскемендегі психологиялық көмек көрсететін дағдарыс орталығына осымен екінші рет түсіп отыр. Өзінің айтуынша күйеуі оған жиі қол көтереді екен. Тіпті 9 жастағы баласында соққыға жығыпты. Осыдан соң әйел екі баласын туыстарына апарып, өзі осы мекемеден пана тапқан. Орталықтың мамандары оған 7 күн психологиялық көмек көрсетіп, әрі қарай өмір сүруге жөн сілтемек. Сол күні мен ойлаған жоқпын, нетіп болған. Кешкісі мен аға жұмысқа кеткен ем. Кейін таңертең жұмыстан шығып мектебіне барған ем ұлымның. Мектебіне кірсем, оны сыныбына да отыр, беті көгеріп отыр. Мен оған қосылмайым. Балаларым даламда ауылға кетем. Соңғы уақытта Өскемендегі психологиялық әлеуметтік көмек көрсететін, бұл орталыққа шағымдан келетін келіншектер саны көбейіп кетіпті. Ал құқық қорғаушылар мен қоғамдық ұйым өкілдері болса, қол көтергіш ерлерді тезге салудың тың тәсілін таба алмай отыр. Заң бойынша отбасы мүшелеріне әлімжеттік жасаған адамды 7-ден 30 тәулікке дейін қамап тастауға болады. Алайда бұл отбасындағы жаймашуақ күндерді қайта қалпына келтірмейді. Отағасы жұмысынан айырылады, ал отбасы табыстан қағылады. Айыппұл төлейтін жағдайға келген өзінде де көбінде кім төлейді? Мысалы, әйелдер енді отбасын келіп түскен, мысалы, табысынан төленетін жағдай ғой. Сондықтан көбінде, мысалы, азаматтар, әйел азаматтар соны ойлайды, сол жағын. Десе де шаңырақтың шайқалуына кейде әйелдердің де қателіктері себеп болады, дейді шараға қатысушылар. Әйелдер өздерінің ролін көбінде білмей жатыр. Ең біріншіден өзінің біреудің баласы ретінде ролін, және де отбасын құрғаннан кейін өзінің аналық, және де жарлық рольдерін ұмытпау керек деп ойлаймын. Содан негізгі қателердің бәрі содан кетіп жатыр ғой. Баланы қалай тәрбиелеу керек, азаматпен қандай қарым-қатынасқа түсу керек. Алайда отбасындағы жанжалға көбінде ішімдік себеп болуда. Онан қалды өзара түсініспеушілік те бар. Мамандардың айтуынша бұл мәселені шешу үшін қазақ халқының дәстүрі мен менталитетін ескеретін заң қабылдануы тиіс. Сонда ғана тұрмыстағы жанжалдардың саны азаюы мүмкін. Өкінішке орай, Шығыс Қазақстанда соңғы 4 айда отбасындағы зорлық-зомбылыққа қатысты 4142 оқиға тіркелген. Бұл сан өткен жылмен салыстырғанда 37% өсіп кетіпті. Қоныш Ғабдуллин, Қамбар Керейбаев, 7-ші арна, Шығыс Қазақстан облысынан.